Армысыздар, студияда Арайыл Доңғар. Қыркүйектің бірі сәрсенбіге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Синоптиктердің болжамынша еліміздің солтүстік және орталық аймақтарында сынап бағанасы күндіз +20 градусты көрсетсе, түнде +7 градус болады. Көкшетауда көшпелі бұлт шығады. Ауа температурасы күндіз 17 градус жылы, ал түнде +7 градус. Қостанайда күн ашық, күндіз +22 градус, түнде 10 градус 0-ден жоғары. Петропавлда күн бұлтты болады. Сынап бағанасы күндіз +15 градусқа дейін көтеріледі. Түнде +10 градусқа дейін төмендейді. Павлодарда көшпелі бұлт шығады. Күндіз 18 градус жылы, түнде +13 градус. Қарағандыда күн ала бұлтты. Күндіз +19 градус, ал түнде 11 градус 0-ден жоғары. Қазақстанның батысына келсек, аптап ыстық болады. Ақтөбеде ауа температурасы күндіз +30 градусқа дейін сыйды, түнде 17 градус 0-ден жоғары. Оралда көшпелі бұлт шығады, күндіз +33 градус, түнде 19 градус жылы. Атырауда күн ашық, сынап бағанасы күндіз +32 градусты, түнде +24 градусты көрсетеді. Ақтауда күн шайдай ашық, күндіз 35 градус ыстық, түнде 27 градус 0-ден жоғары. Еліміздің оңтүстігінде күн ашық әрі шуақты болмақ. Ауа температурасы күндіз +33 градусқа дейін сыйды, ал түнде +20 градус болады. Түркістанда күн ашық, күндіз 33 градус ыстық, түнде 18 градус жылы. Қызылордада күндіз +28 градус, ал түнде 19 градус 0-ден жоғары. Шымкентте аптап ыстық, сынап бағанасы күндіз +31 градусқа дейін көтерілсе, түнде +19 градусқа дейін төмендейді. Таразда күн ашық, күндіз +29 градус, түнде 17 градус жылы. Талдықорғанда күн ала бұлтты, аздап жаңбыр жауып, найзағай ойнайды. Ауа температурасы күндіз 28 градусқа дейін сыйды, түнде 20 градус жылы. Еліміздің шығысында күн ала бұлтты, жаңбыр жауы ықтимал. Өскеменде аздап жаңбыр жауады, күндіз 20 градус жылы, түнде +13 градус. Семейде күн ала бұлтты, жауын-шашынсыз, сынап бағанасы күндіз +21 градусты, түнде 11 градусты көрсетеді. Әсем қала Алматыда күн ала бұлтты. Ауа температурасы күндіз 29 градус ыстық, түнде 17 градус 0-ден жоғары. Елордамыз Нұр-Сұлтанда да күн ала бұлтты, жауын-шашынсыз, сынап бағанасы күндіз +18 градусты, ал түнде +10 градусты көрсетеді. Хабар телеарнасының метео қызметі көтеріңкі көңіл-күй мен зор денсаулық тілейді.